шымкентте елуге жуық қайта өңдеуші кәсіпорын жұмыс істейді мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу үлесін арттыру тапсырмасы аясында ағымдағы жылы үш сүтті қайта өңдеуші кәсіпорын іске қосылды қазіргі таңда өңдеуші кәсіпорындардың ауыл шаруашылық өнімін тереңдете өңдеп өнім өндіруі үшін оны сатып алу шығындарын субсидиялау бағдарламасы аясында сүтті қайта өңдеу қатты ірімшік пен сары май өндіруші сегіз кәсіп орынға мемлекеттік қолдау көрсетіліп жыл сайын қуаттылығы артып келеді жергілікті өндіріс орындарының арасында экспорт бағытында ірі жобаларын ұсынып отырған базар қаппай елді мекенінде орналасқан сүтті қайта өңдеу кәсіпорны Biofood kz жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2022 мың жылы негізі қаланып бүгінде кеңейіп жатқан зауытта жұмадан астам адам тұрақты жұмыс істейді мұнда күніне 25 тоннадан астам сүт қайта өңделіп қатты ірімшік және сарымай өнімі өндірледі. еліміздің өзге де өңірлеріне сатылым жасайтын тауарлар алдағы уақытта өзбекстан мен араб әмірліктеріне экспортталмақ